Короче, осыдан қай күн бұрын еді, ё-моё. Так, короче, мен осыдан 6 күн бұрын Амандаспайсың ба? Күте тұр. Ұятсыз. Осыдан дұрыс бастайық видеоны. Осыдан Амандасып бастамай ма? Күте тұрса. Короче, мен айтқан болатынмын, Айстардың үйіне барамын и және сұрақ жауап түсіретін боламыз Не, дегенбіз. бай- Ал сендер дофига келе сұрақ жатыр. қойыпсыңдар. Көке, ит келе жатыр, қайтеміз? Күтсе, ё-моё. И так, хей. Анау иттің үстіне шауып келе жатыр ма десең? А, жоқ, великпен келе жатыр екен. Ебать, және балалар ғой, ема. Так, хей, барлықтарыңызға сәлем, қалайсыңдар? Сіздермен бірге Арттан мен ит шықпай ма? Е, күтші, амандасайық та дұрыс. Хей, барлықтарыңызға сәлем, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен, Сұлу, и және бүгінгі менің жанымда қонақта Айс. Сәлем, достар, домалақ бастар, сопақ бастар, төрт бұрышты бастар. Бүгінгі видеоға қош келдіңіздер. Короче, Уш, ә, алсын да, алсын да. Минус iPhone 11. Не және бүгін, достар, бүгін біз Қазақ еліне минус iPhone 11. Короче, бүгін біз, достар, короче, қудырсақ, мән бермеңдер, себебі О, шошып кеттік қой, ё-моё. Анау салып сатып отыр ма, не істеп отыр? Қазір деген жазғы. Мә, неден қорқынышты. Так. И қазір ит келіп тістеп Видео түсіре алмай десең. Жылап, ол үйге барып, «Мама» деп. Ал бастаса енді. Е, бағана бері түсіріп жатырмын ғой мен. А, Уже түсіріп 1,5 минут болды. Ой. Ё-моё. Так, достар, бүгінгі видеода біз, короче, сұрақтарға ответ беретін боламыз. И және де көбі Айсқа сұрақ қойыпты. Жақсы, Айс, мен Бастайық. сұрақтарды оқимын. Бірінші сұрақ, тоқтат тұр. Так, Айс Конкретно. Ёпта. Жасы нешеде? 2-де. Бірінші сұрақ, өзің сипаттап берші. Бірінші сұрақ, түріңді көрсетші. Мынау кім? Дәулет қаным түспеші деп не дейді? Түріңді сипаттап берші. Адамның түрі сияқты. Иә, достар, менің түрімді көріңдер деп ойлаймын жалпы. Нурик, сен басың істемейді. Нормально адамский сұрақ қойсай. Так, Айстың басы бар ма? То есть Айстың басы істей ма? Сенікі қалай істейді, менікі де солай істейді да. Айс па, әлде мұз ба? Жоқ, лед. Короче, өзің Мына көкем. Өзің оқы, короче. Мына апам күлкіден өліп отыр ғой. Давай. Айсқа айтшы. Не дейді? Қудыртпашы. Айсқа айтшы. Айс паразан бар ма? Е, бар ғой, шығасың ба Астанаға кел? Қоя. Айттым ғой. Артта жылау деп жыламай. Атып өлтіремін мен бір күні. Так, Паразан бар Айс, ма? Иә, бар. Айс қой да дейді, короче, тең ба? Дұрыс оқи алмасаң, бірінші классты қайта Айс бастап или оқысай, короче. Исе? Кете берейін. Давай, пока. Прикольный вопрос дейді. Ис, айс, исе. Прикинь. Бұған тіл оқу керек. Иә, қазақ тілі. Ойбай, тест ағылшын. И және ең топ сұрақтардың бірі бізде Ой, Анжиден айтасыз. келген. Ойбай. Айста Наруто, Айста Наруто көре ма? Мен аниме көрмеймін. Анда санда біреуін көргем. Айс, Лекцион. Айс Сұлуға қалай туыс болып кетті? Біз ба? Біз туыс болу үшін документтерге қол қойдық. Бір жер сатып алдық. Сосын тағы бір документтерге ата анамыз қойды. Келесі күні біз барып бір Москва деген жерге, сол жерге өзіміз қол қойдық та. Сөйтіп туыс болып кеттік, прикинь. Сұлу, сен ФНАФтан главный чикасың болғың келеді, иә дейді, иә. Қумаш, оншақ болғың келе ма, не? Жоқ, типа ол сен түсінбейсің ғой сюжетін. Келесі, Айс ФНАФтан кім болады? Адам. Так, короче, кеттік. Не Сұлу, бар? саған тоқсары түс ұнаушы еді ғой, қазір қандай түс ұнайды? Маған қазір барлық түс ұнайды. Келесі, гача видеолар шығады ма? Шығады, бұйырса, шығарып жүрмін қазір де. Айс екеуің ұнататын тағамың? Любой, главное маған. Маған ұнайды манты, суши и потом рамен. А маған маған тамақ ұнайды. Уже мен уже көп сұрақ жауапты айттым, қандай тамақтар ұнайтынын. Иә. Так, Манты, короче, плов, бешбармақ. Сен мені қаншалықты жақсы көресің? Сан жетпес қой, короче. Ей, қумас, шексіз десе, сан жетпес деген болмайды. Сондай, типа, Ладно, похуй. Шексіз ғой, пофиг. Ой, кешірім сұраймын. Сұлу, саған шашты жайған ұнай ма или сондай? Жалпы менде шашым қысқа, өте Мына қысқа шашы негізі. қысқа. Кесіп тастағанмын Андай жерге. Малет бар ғой, сондай қылып тастаған ғой мына. Жаямыз тұр қазір ше. Е, солай. Қазір ше емес, вообще күнде жайып жүресің ғой сен. Иә, пофиг, солай. Ал айс, короче, күн ыстық болса, буып Тоқтай жүреді. тұршы, мен айтайын да. А, Сен давай. айсың ба, не? Иә, айспын, айс Короче, номер два. Когда маған Қорқатын болып қойма. Когда маған ыстық күндері маған шаш жайып жүрген вообще ұнамайды, бесит кейде. Потом күн суықтау болған кезде шашымды жайып алып жүремін. Е, солай, короче, сұлумен Сәлем. қуанбаймын ба дейді. Қалайсың, қорықпайсың ба түнде? Қорықпайды. Ай, молодец, красавчик. Красавчик. Мужчина. Мужчина. Сұлумен қуанбаймын ба дейді. Ай, молодец. Жоқ. Келесі, түріңді көрсетші. Палуан деп. Түріңді көрсетші дейді. Түрін көрсетші, личкаға жаз, мә, көрсетемін. Қалада тұрасың ба, әлде ауылда ма? Достар, біз не сұрағымыз, Айс екеумізге сұрақ қойыңдар деп, бірақ сендер кімге сұрақ қойып жатсыңдар? Е, мыналардың бастары істемейді деп па? Пиар қанша теңге? Бастарынан бір ақ ұрамын мен, 100 теңге десем, маған пост жаса, басыңды бірақ шауып түсірейін ба? И, достар, осымен, так, тамаққа барып қалдық. Достар, осымен бізде Ибанка, ибанка, о. бұл, достар, сұрақ жауаптардың ең қуғынбайский түрі. Ойбай. Артпен құла жаздадым ғой мен. Сен мені итере жаздадың ғой. Бірге кетеміз ғой, досым. Ал сырымда Итті айтамын да. Сендермен бірге болған мен, Иттің Сұлу. баласы. Ал менің жанымда болған Айс. Всем пока. Сау болыңдар.